қазақ музыка мәдениетінің іргетасын қалаған азаматтардың бірі, музыка саласының тұңғыш академигі, Қазақтың тұңғыш кәсіби музыканты, композитор, ұлағатты ұстаз, әйгілі дирижер, Қазақстанның халық әртісі Ахмет Қуанұлы Жұбанов өнер көгіндегі жарық жұлдыздардың бірі. Ол 1906 жылдың 29 сәуірінде Ақтөбе облысының Қосуақтам шатқалында дүниеге келген. Музыкаға деген құштарлығы бала кезінде ақ оянған. Менің туып өскен ауылым домбыра, ән, күй, жыр, көркем әңгімені кәр жасына дейін қадірлейтін. Осындай өнерлі ауылда өскен мен 5 жасымда хат танып, домбыра тартып, өлең айтып, тақпақ жаттайтынмын дейді композитор өз естеліктерінде. Ахмет туған ауыл расымен өнер кеніші еді. Әкесі Қуан да көз ашық адам болған. Ол өз күшімен туған ауылында мектеп ашып, 7 жасар Ахметті сол мектепке береді. Осылайша ауылда тәлім алған кішкентай Ахмет кейіннен музыкалық білім сатыларының бәрінен өтеді. Ахмет Жұбановтың қазақтың музыкалық мәдениетіне сіңірген еңбегі ұшан теңіз. Ол қазақ халқының қазіргі заманғы кәсіби музыкасының негізін қалаған аға буын композиторлардың бірі. Көптеген әндер мен күйлердің, романстар мен хорлардың, аспаптық симфониялық және вокалдық шығармалардың авторы ретінде танылды. Халық күйлерін оркестрге лайықтап нотаға түсірді және қазақ музыкасын күрделі аспаптық симфониялық шығармалармен байытты. Өмірінің соңына дейін қазақ музыкасының тарихы мен теориясын зерттеумен айналысты. Халық композиторлары туралы ел аузынан жиған мәліметтер бірқатар ғылыми мақалалар мен шығармаларға арқау болды. Музыкалық фольклористика, қазақ музыкатану ілімі кәсіптік музыкалық білім беру саласында жемісті еңбек етті. 30-шы жылдары халық композиторларының еңбектерін ерінбей іздестіріп, еліміздің шалғай жеріне барып, шашылып жатқан асыл қазынамызды жинап, халықтың мұрасына айналдырған Ахмет Қуанұлы еді. 1934 жылы бір топ домбырашының басын қосып, Қазақ ұлт аспаптар оркестрінің негізін қалады. Сол оркестрдің көркемдік жетекшісі әрі дирижері болды. Жұбанов өзі құрған оркестрге Құрманғазының атын берді. Дирижер ретінде орындалатын күйлердің ноталарын қағазға түсірді. Осыған байланысты 1936 жылы Ахмет Жұбановтың музыка әліппесі атты кітапшасы жарық көреді. Бұл сауаты жоқ күйшілерге таптырмайтын құрал еді. 1936 жылы алғаш Мәскеуде өткен қазақ әдебиеті мен өнерінің 10 күндігінде, кейін 1949 жылы өткен 2-ші 10 күндікте де Құрманғазы атындағы халық аспаптар оркестрі үлкен абыройға ие болды. 1938 жылдан бастап Ахмет Жұбанов композиторлық жұмыспен айналыса бастады. Жазушы Ғабит Мүсіреповтің «Қозы көрпеш» баян сұлу драмасына, Мұхтар Әуезовтің «Абай» спектакліне, «Амангелді» кинофильміне музыка жазды. Камералық шығармалардың ішінде Қазақтың «Жеті бие», Тәжіктің «Он бие» сияқты фортепианоға арналған, «Жезгиек» романс сияқты қобызға арналған шығармаларының қазақ өнерінде алатын орны ерекше. 40-шы жылдардың басында «Ақ көгершін», «Жастар әні», «Қарлығаш» сияқты тамаша әндерін шығарды. «Қарлығаш» әнінің сәтті шыққаны соншалық, сахнадан, радиодан жиі орындалып, ән ел арасында тез тарап кетті. Ахмет Жұбанов пен Латиф Хамиди бірігіп жазған «Абай» операсында да «Қарлығаш» әнін хор орындайды. 1945-1951 жылдары Қазақстандағы жоғары музыка оқу орны Алматы мемлекеттік консерваториясын ашып, оқу орнын ұйымдастыру ісін бір жүйеге келтірді. Оның ғылыми еңбектерінің ішінде аса құнды саналатын ғасырлар пернесі, замана бұлбұлдарын ерекше атап өтуге болады. Ахмет Жұбанов музыка тақырыбына 300-ге жуық мақала, зерттеулер мен очерктер жазып, кәсіби музыкатанушы ретінде халық композиторларының өмірі мен шығармашылығын жалпы қазақ музыкасының тарихын бір ізге түсірді. Қазақтың ұлттық өнерін дамытуға қосқан үлесі үшін Ахмет Қуанұлына Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты атағы берілді. Ленин және тағы басқа көптеген орден медальдармен марапатталған. Халқымыздың біртуар дарындылы Ахмет Қуанұлы Жұбановтың қазақ өнері мен мәдениетінің өркендеуіне қосқан үлесі өлшеусіз. Еліміздегі республикалық музыкалық мектеп-интернатына, Ақтөбедегі музыка колледжіне Жұбанов есімі берілді. Алматы қаласында композитордың аты берілген көше бар. Сондай-ақ Алматыдағы өзі тұрған үй бүгінгі таңда музейге айналып, қабырғасына ескерткіш тақта орнатылған.